Қадыр Биашевичтің микробиолог, бактериолог атты үйірмесі бар. Сол үйірмеге келу барлық студенттердің арманы десем болады. Сол үйірмеде болып, жалпы ғылымға келуіме басты себеп болған ұстаз ғалымдарымыздың қарап қызығып, солардың жаңағы жолдарын, жетістіктеріне жетсем екен деген арман болды. Фондқа менің берген ғылыми еңбегім ауыл шаруашылық жануарлары мен жас өлерінің ішек-қарын ауруларына қарсы антоком пробиотикалық препараты болды. Осы антоком пробиотикалық препаратының оның қолданыста жалпы бұзаулардың, жаңа туған қозылардың ішек инфекциясын қалай алдын алатындығы туралы, емдік тәсілдері туралы ғылыми еңбектер негізінде жұмысым конкурстан өтіп, тұңғыш президентіміз Елбасы қорының лауреаты атандым. Фондтың лауреаты атану әрбір жас ғалымдардың үлкен арманы десек болады. Бұл арманға жету бақыты бұйырғанына өте қуаныштым. Бүгінгі таңда Қазақстан Республикасының Ауыл шаруашылығы министрлігі ұсынған ғылыми жобада орындаушымын. Ол жоба айта кететін болсам, осы жануарлар арасында листериоз ауруының эпизотологиялық мониторингін жүргізіп, және күресу шараларында жұмыс атқарып жатырмыз. Түркия мемлекетінде, Стамбул университетінде бірқатар ғалымдармен тығыз байланыста, университеттерінің ғалым әріптестерімізбен өндіріске енгізілуде препараттарда барлығында бірлесе тәжірибе алмасып жұмыс атқарудамыз. Стамбул университетінен бөлек Латвиялық ауыл шаруашылығы университеті бар. Және де жаңағы көршілес Қырғызстанда Крявин атындағы аграрлық университеттің әріптестерімен бірлесіп жұмыс атқарудамыз. Ғылым жолы енді білім жолы инемен құдық қазғандай, осы жолда еңбек етіп, талмай, ерінбей, әрбір жетістіктің, сәттіліктің негізінде осы еңбек тұрады. Мемлекет тарапынан көптеген жастарға мүмкіншілік беріліп, ғылыми жаңағы жобаларды іске асыруда болсын, шетелдерде білім алуда, ғылыми тәжірибе алмасуда да мүмкіндіктер берілуде. Осы мүмкіндіктерді бос жібермей, еліміздің іргесін қалайтын үлкен азамат болып қалыптасуларында атсалысуларын сұраймын.